Сперманың ұрықтың баратын жолы бар, я? Иә. Екі жақта аталық безден шығатын түтікше бар, соны байлап тастайды. Кескен жерді қайтадан біріктіреді. Егер ол метод балдары бар кісілер болады, ол сосын көбінесе үлкен кісілерде жасалады. Сәлем достар, бұл Ер денсаулығы жобасы және оның авторы Шырақ Байназар. Бүгін бізде қонақта уролог-андролог Арман мырза. Вазоктомия деген бар, я? Ол не үшін қажет және ол қалай жасалады? Вазоктомия дегеніміз, ол ұрық шығаратын түтікшені байлап тастау. Надежная стерилизация деп аталады ғой. Көбінесе бұндай методқа жүгінетін адамдар, ол арғай уже баланы жоспарламайды жоғарыда, немесе ер кісіде генетикалық ауытқу болған жағдайда, немесе әйел кісіде арғай жүктілікті болу салдарынан өзінің денсаулығына противопоказаны болмайды, я? Сол кейбір әйелдерге көтеруге болмайды. Сол кезде стерилизацияда именно надежный, самый 100% көрсеткіші береді, сол вазоктомия деп аталады. Ол вазоктомия екі жақты болады, екі жақта аталық безден шығатын түтікше бар, соны байлап тастайды. Мысалы, түсіндіріп айтқанда, мысалы, сперманың ұрықтың баратын жолы бар, я? Иә. Сол мына жолды кесіп байлап тастайды. Сол, одан кейін арғырай баланы негізі оған бару үшін бірінші адам, ер кісі психологтан кеңес өтеді. Ол ауытқу бар ма ол кісіде, психологиялық жоқ па. Егер соның бәрі жоқ болған жағдайда осы метод қолданылады. Бірақ кейін тағы да бала жоспарлағысы келсе, ол кезде уже табиғи жолмен жоспарлау үшін реконструкция жасайды. Екеуін қайтадан кескен жерді қайтадан біріктіреді. Егер ол метод көмектеспесе, уже биопсия арқылы ұрықты жұмыртқаның өзінен алып, кейін эко бағдарламасы қолдану арқылы балалы бұл жерде. Ошы табиғи жолмен болмайды. Егер де жаңағы реконструкция қалпына келтіру мүмкін болмаса, табиғи жолмен мүлдем мүмкін болмай қалады. Сондықтан әбден пісіп, жетіліп, шешімге келген жөн дейсіз ғой, бұл процедураға келмес. Жалпы процедура қалай жасалады, және білуімше процедура наркозсыз жасалады, я? Адам ояу жатады, кәдімгідей бәрін. Жергілікті жансыздандыру арқылы жасалатын нәрсе. Және тез арада өтеді, бір жарты сағаттың көлемінде. Иә, жарты сағаттың ішінде, әр кетсе 1 сағат. Жалпы вазоктомия жасау қанша тұрады? Ол әр клиникада әртүрлі, оның бағасы әртүрлі болады. Жуықтап алғанда шамамен қанша тұрады? Жуықтап алғанда бір 70-100 мыңның үсті болады. 70-100 мың теңге тұрады вазоктомия жасату. Көбіне неше жастағы азаматтар келіп жасатты сізге? Осыны орта жастағы ер азаматтар, 40 жас, 45 жас уже балдары бар кісілер болады. Ол сосын көбінесе үлкен кісілерде жасалады. Үлкен кісілерде аденома деген ауру бар. Аденома болған кезде, аденоманы алатын кезде восходящий осложнениялар болуы мүмкін. Сол кезде вазоктомия үлкен кісілерде, 70-тен асқан кісілерде, 60-тан асқан кісілерге де жасалатын нәрсе. Жоқ, алдын ала операциядан кейінгі асқынулардың алдын алу мақсатында. Сізді мазалайтын кез келген сұрақты пікірге жазып, маманнан дұрыс әрі толыққанды жауап ала аласыз. Ер денсаулығы жобасы сіздер үшін пайдалы әрі маңызды екеніне сенеміз. Сіздерден кері байланыс күтеміз. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар және де пікір қалдырыңыздар.